Тұрайыншы. Айтпақшы, достар, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге Ералы KZ. Достар, мен түсінбеймін. Осы күні жительдер бәрі жалқау болды. Оны қайдан білмеймін. Білмеймін, вообще қалай жалқау болып жүргенімді. Достар, достар, арнаға тіркелейік, подписка жасап, подписка жасамай ақ қояйық, подписка жасайық, лайк басайық. Достар, енді комнатасы ғой бестаны. Өзімнің комнатама барайын ба? Өзімнің комнатама бар. Бірінші түсейінші. Айтпақшы, тамақ жеп алайыншы. Кешеден бері тамақ жемейін дедім қатты. Так, мына балық қойшы. Балық жеп алайын. Оп, достар, піс болғанша енді отыра тұрайық. Достар, қазір көрейінші. Пісіп болды уже. О, пісіп болды, жеп алайын. Жеп алайыншы. Тәтті ғой ема. Тікендерін алып келіп, мынаны лақтыршы, мына тікендерін қойып қойшы. Тікендерін қойып қояйыншы. Жаңбыр жауып отыр айтпақшы. Енді достар, мен жаңбыр жауып болғаннан кейін боламыз. Короче, достар, бағана деген жаңбыр жауып еді, басылды. Енді достар, не бұлт деген неге қап-қара болып тұр? Достар, енді короче, лайк басайық, тіркелейік. Сіздер алдыңғы видеода лайк бастыңыздар, YouTube, жаңа YouTube хаусқа. Енді осы жаңа YouTube хаус болады бізге. Мен енді достар, енді жительдер, жительден сұрап қояйыншы. Житель, не мына? Ана айтпақшы, ақшаларың бар ғой да? Жоқ, біздің ақшаларымызды біреулер ұрлап кетті. Қойшы. Шын сенбесең, бір жақта бір үй бар. Қойшы, қазір. Достар, мынау бір жақта үй бар деп бір тонап кетті дей ма? Онда мен оны, ол адамды табуым керек. Достар, қазір мен басқа үйге барып шығайыншы, сосын ана ақ дей біздің ақшаларымызды ұрлаған ба? Мерден сұрақ қояйыншы, достар. Мерден сұрақ қояйыншы, мердің ақшалары бар ма екен? Бәлкім ода да жоқ болар бәлкім. Қазір онда тамағымды ішіп алайыншы. Айтпас, тамағымды ішіп алдым. Енді қатты шаршадым мен бірақ. Бағана деген бәрі тарсылдай береді. Оянып кетемін, ұйықтай беремін, оянып кетемін. Білмеймін не екенін ал. Достар, енді короче, мына жерге кірейік. Қоңырау. Соғылды қоңырау. Мен айтпақшы, отымды қалдырып кетіппін ғой. Кесіп алайыншы. Алып алайыншы. Тәтті мынау. Тәтті. Тым тәтті. Отып жеп алайыншы мынаны. Кесіп алайыншы. Кейін жеп қалған. Енді достар, жоғарыға жата тұрайын шамалы уақытқа. Бірақ жатқым келіп тұрған жоқ, достар. Енді достар, сол үйді анықтап келейік. Бірінші мердің ақшалары, мердікі жоқ қой. Бағана айтты ғой бір адам. Бәріміздікін ұрлады. Енді сол жаққа барып келейік. Короче, достар, мен көрдім. Ол үйдегі мөлтір екен. Ол ішіндегі қазір мен барып көрейінші. Мен ұмытпай. Достар, короче, әлі жаңбыр жауып жатыр. Білмеймін, жақсы жайлап, достар, мен бүгін ертең таңертең шығатын боламын. Жеті, мен ұйықтайтын. Тук, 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 тук. Кір. Мен ұйықтай берейін де. Баспа. Айтпақшы, мен баратын уақытым болған сияқты ғой да. Жаңбыр да басылды. Енді бара беру керек. Аяғымда тұрмай, желеп түсейін. Кетші, ана. Ой, кетші, кетші, кетші. Сендер камералар, камералар қарамаңдар. Тик. Камера бар екен ғой мында. Сыныпта бұршын шығардым. Ал, ақшаларымды алып кетейін, шықпасын. Мынаның бәрі шетелдердің ақшалары ғой. Ой, қалғандары менің ақшам бола берсін шетелдерден. Біреу звондап тұр ғой. Анау телефон емес, ақша екен ғой. Не болды? Ай, маған не болды, достар? Айтпақшы, мен түрмеге қамап. Анау кетіп жатыр, анау телеп. Мен сонда мына түрмеден қалай шығамын, достар? Так. Ай, не істеймін мен сонда, достар? Қалай шығамын? Өзі сындырайыншы. Ана кеткен ба екен? О, сынбайтын текшемен жасаған ғой. Не бәле, ана қалай? Мен сонда мынадан қалай шығамын? Жақтан. Алмай қалды мынау. Мына палкамен, мынаумен алса, не болып кетті, достар? Қаяқтан шығуға болатын еді? Ну, сынбайтын текшемен жасап тастаған ба, немене? Немене? Тоқташы. Мына сындырып өтеді. О! Келіп, келіп. О! Шықтым. Анау келатыр. Анау келатыр. Топпен келатыр. Еще ебать. Төсек қойдым. Білмейтін шығар. Анау қайда екен? Кеттік, бірге барайық. Анау жатыр екен, жақсы кету. Шығармай, достар. Дыбыс шығармай, достар. Барамыз. Ол адамды білейін. Полицияға звондайыншы қазір барып. Ал мен біліп қоймасын, шығып кеткенімді құрсын. Оп, қазір ана дәу үйіме барып келейінші. Қайда дәу үйім? Дәу үйім, дәу үйім мені көрді. Ебать, мені бізді тонады. Ах дейбім. Шетелдерді тонады. Мэрдің ақшаларын тонады, ол шетелдерге береді ғой мэр. Мен неғып жүрсің, ей? Шық менен. Шық деймін. Басын жарайын ба? Кетші. Короче, достар, мен енді қазір ақшам да, мына ақша бар екен. Қайда қайда кеттім мен? Мында екен ғой. Қазір мен полиция звондайды. Алмай тұр ғой. Жақсы, алатын шығар. Болды. Алло? Алло. Ана, мені ұрлықшы, бір ұрлықшы біздің ақшаларын тонады, бір кітапқа еще жазып кетіпті. Мен оларды жарамын деп, құтқарыңызшы, пожалуйста. Жақсы, қазір оны ұстаймыз түрмеге. Болды. Бастадым. Енді. Достар, қорықпаңыздар, оны қазір түрмеге ұстаймыз. Чөре. Кетемін. Енді достар, оны қазір түрмеге ұстаймыз. Оны ақшаларын қазір аламын. Ух, достар, короче, достар, ақшалар алып берсек болады. Оны ана жаққа қамап тастады. Мен ол қамап еді ғой, осы түрмеге дәл соған қамап тастады. Бірақ ояқ емес, полиция алыс қой, басқа жаққа қамап тастады. Енді мен ақшаларды ала берейін. Достар, ақшалардың бәрін алып кету керек. Әйтпесе, анау деген, ебать, құнды заттар ғой мынаның бәрі. Құнды, құнды. Мынаның бәрін сындырып кетейін. Кереметтен сандығына салып кетейін. Оны ақшам. Ақшам керек. Сындырып кеттім. Егер Егер ол 5 жылға үйреніп келеді, 6 жылға хотя. Сосын көрсетемін оған. Не істейтінін. 6 жыл бойы түрмеде қамалады, сосын үйреніп келеді зато. Тағы істейтін болса, оны 20 жылға қамаймын түрмеге. Енді шетелдерге ақшамды таратып шығайын. Аха, рахмет, рахмет. Достар, маған онымен қатар 640 мыңын маған беріп тастады. О, рахмет қой. 640 мыңын маған беріп тастады. Өзінің ақшалары бар енді. Оған ақшаларын бердім, қорықпаңыздар, менің ақшаларым толып тұр. Баймын ғой. Енді осыларды, о, кешіріңіздер. Енді осыларды үйіме барып салып келейін. Менің бөлмем қайда? Ал, мына тұр. Менің бөлмем міне тұр. Қазір, достар, осымен видео аяқтайтын сияқтымын. Анау жаман тонады ғой. Ақшаларды алдым мен өзіме. Мына өзіме осы ақшаны алып алайын. Оп, ақшаларым тұр міне. Мында да тұр. Мында бір саттым тұр Vivo деген. Енді, достар, осымен видеоны аяқтаймын. Менің шаршадым, сондықтан осымен видеоны аяқтаймын. Лайктарыңызды басып кетіңіздер, тіркеліп кетіңіздер, комментарияға жазып кетіңіздер. Осымен видео аяқталған шығар. Мен қатты шаршадым.